Bizdin elde kala akimi tügül mektep direktorları da saylanbaydı, tağayındaladı. Joğardan tağayındalgandardın tümündük halka tübüdün qaraytında sodan bolar. Atırau oblısı Жылой ауданы Жаңа Каратон ауылының мектеп ұжымы жаңадан келген мектеп директорынан бас тартып жатыр. Ұстаздар білім бөлімінің басшылары директорды заңсыз тағайындады деп наразы. Бұл аздай мектеп ұжымы жылдар бойы еңбекақылары мен әлеуметтік төлемдерінен ақша желініп келгенін айтады. Біз сабақ бермейміз бе, балаға тәрбие бермейміз бе? Біз қай уақытта мына мен жүреміз? Бұл Атырау облысы Жылой ауданы Жаңа Каратон кентіндегі нөмірі 22-ші мектеп ұжымы. Бірнеше жылдан бері еңбекақымызды еселеп жет, заңсыз төлемдер ұсталды деген олар білім басқармасынан бастап барлық құзырлы органдарға шағымданған. Бірақ еш нәтиже жоқ. Соңғы амалымыз мұңымызды министрлікке жеткізу дейді олар. Менің айлығымнан 50 мың теңгеден 7 ай бойы 300 общий сумма 350 мың теңге менен ұстады. Мен мысалы көп балалы анамын, мен өзім көк кінішкімде бар. Мен балдарыма тамағынан сен жүріп ұстап отырсың, не үшін ұстап отырсың, маған хотя бы заңды түрде дәлелін бер дегенде, ол маған главный бухгалтер айтты ұста деді, мен ұстап отырмын деді. Жылдар бойы адалақымыз талан-таражға түсті, оның шешімін таппай жүргенде заңсыз жолмен тағы жаңа басшы келді дейді мектеп ұжымы. Білім бөлімі ата-аналар мен ұжымның қарсылығына қарамастан директорды қызметіне тағайындап кетті деп ашулы. Біздің мектепте көп мәселе бар, шешілмей атқан. Соның біреуі ол директор сайлап, бізге бүгін келіп, директорды қойып кетті. Бірақ біз мұғалімдер Құртай ауылы болғасын, біз бәрін естіп отырық, ол қандай жолмен келгені. Біз ойлаймыз, ол негізі заңсыз келіп отыр деп. Комитет вообще ол кісіні ұсынбаған. Жаңа басшы ұжым қарсы болғанмен барлық сынақтан заңдылықтарға сай өттім дейді. Ал білім бөлім басшыларының сөзінше бәрі заңды. Еңбекақыға қатысты есеп-қисаптарды да түзетіп жатыр. Қамқоршылық кеңестің жұмысына қатысқан жоқпыз. Қатыса алмаймыз. Ол біздің құзыретімізге жатпайды. Алайда олардың шешімінде Кенжегалиева Райгүл ауданынан келісімін беріп тұр. Облыстық білім басқармасы бұл мәселені бақылауға алғандарын айтады. Алайда мектеп ұжымы министрліктің араласуын сұрайды. Жанат Молдашева, Қанат Елеуов, Информ бюро, Атырау облысы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информ бюро, ақиқатын айтайық.